Қазақ даласында отарлауға қарсы күрестер ғасырлар бойы үзілген жоқ. Географиялық орналасуы бойынша Еуропа мен Азия құрлықтары арасындағы маңызды өңірлерді жалғастырып жатқан Қазақ даласы әр кезеңде көршілдер тарапынан әр түрлі агрессияларға жиі ұшырады. Нәтижесінде Қазақстан аумағында жатықпалға, отарлыққа қарсы ұзақ тарихи кезеңдерге созылған соғыстар мен қозғалыстар бас көтерді. 19-шы ғасырда Қазақ даласында Ресей империясының отарлау саясатына қарсы бірнеше ірі ұлт-азаттық көтерілістер орын алып, ресейлік ықпалға қарсы наразылықтар өз кезегінде азаттық күрестер тарихындағы жеке бір маңызды кезеңді құрады. 19-шы ғасырдағы Ресей империясына қарсы көтерілістердің ішіндегі әлі осы күнге дейін нақты бағасын ала алмай келе жатқан көтерілістің бірі Жоламан Тіленші ұлы бастаған көтеріліс. Бұл көтеріліс Қазақ тарихында 18 жылға жуық уақытты қамтитын ірі көтерілістердің бірі. Революцияға дейінгі Ресей әскери тарихшыларының Середаның, Резеранттың, Вяткиннің еңбектерінде бұл көтеріліс жөнінде нақты тоқталмаса да тарихи мәліметтер келтірген болатын. Яғни Жоламан Тіленшіұлы бастаған көтеріліс 19-шы ғасырдағы Ресей империясының Қазақ даласын отарлауына қарсы бағытталған көтерілістердің бірі. Жоламан Тіленшіұлы бірден қаруға жармасқан жоқ көтеріліс басталған кезде. Ең алдымен бейбіт жолмен хат жазысу арқылы мәселені бейбіт жолмен шешуге тырысты. Бірақ алдына отарлау, Қазақ даласын және жалпы Орта Азияны отарлауды мақсат тұтқан Ресей империясы Жоламан Тіленшіұлының жазған хаттарына құлақ аспады. Жоламан Тіленшіұлы дегенде ең алдымен ол бастаған үлкен азаттық күрес арқылы тарихта қалды. Жоламан Тіленшіұлы батыс Қазақстанда осы 19-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарында Ресей империясының отарлауына қарсы үзілістермен 18 жылға созылған үлкен азаттық қозғалысын жасырған тұлға. Жоламанның өзі бұл осы батыс Қазақстан өңірінде туып өскен атақты батыр әрі би, сонымен қатар тархан атағы болған бұл кісінің. Ғасырдың 20-30 жылдары патша үкіметінің отарлық саясатына қарсы кіші жүздегі наразылықты басқаруда Жоламан Тіленшіұлының орны бөлек болды. Көтерілістің орын алуына жер үшін, тартып алынған жайылымдар үшін күрес басты себеп болды. Осы жылдары жаңа елек әскери шебінің құрылуы барысында 7-10 мың шаршы шақырымға дейінгі жер қазақтардан күштеп тартып алынып, Орынбор әскери шекара шебінің бір бөлігі ретінде құрылды. Орал, Елек, Берденкі және Құрат өзенінің бойындағы аудандардың ең жақсы деген 7000 десятина жеріне Ресей үкіметі Орынбор және Орал орыс казактары мен шаруаларын орналастыра бастады. Жоламан батыр алғашында жер мәселесін бейбіт түрде шешуге тырысты. 22 жылдан бастап осы Орынбор әкімшілігіне, Орынбор губернаторына жаңағы бірнеше хаттар жібереді бұлар. Жоламанның өзі ғана емес, өзі бірінші қол қояды, оның артында жаңағыдай 30-40 адамға дейін көпшілігі билер, батырлар, арасында молдалар да бар. Бұлардың бәрі сол Елек бойындағы біз өзіміздің ата-бабаларымыздан келе жатқан біздің төл қоныстарымызды қайтарыңдар деп бұлар бірнеше мәрте сондай наразылық хаттар жібереді. Жоламан батыр Орал казак әскерінің генерал-майоры Барадинге жазған хатында «Мен сұраған жерлерді қайтарып берсеңдер дос боламыз, егерде берілмесе жау боламыз» дейді. Осылайша Жоламан батыр 19-шы ғасырдың 20-шы, 30-шы жылдары патша үкіметі тартып алған кіші жүз қазақтарының жерлерін қайтаруға бағытталған көтеріліске жетекшілік жасап, қазақ жерін орыс басқыншыларынан азат ету әрекетін бастап кетеді. Елек өзенінің бойы бұл бұрыннан осы Жоламанның
әкелерінің, аталар өздерінің, жалпы қауымның, өздерінің көшіп қонған, өздерінің қоныстанған жері болатын. Соқтан бұлар бірден наразылық білдіреді. Жоламанның өзі 1822 жылы наурыз айында Жайықтың әскери қазақ атаманы Бородинге хат жазып, сол хатта осы Елек өзенінің бойына түскен форпостарды шепті, әскери шепті. Алып тастауыңызды сұраймыз деп хат жазады. Жайықтан бастап бекіністер тізбегін тұрғызғаннан кейін амалсыздан 1822 жылы қолына қару алып Ресей империясына қарсы қазіргі Батыс Қазақстан территориясындағы руларды алып көтеріліске шыққан тұлғалардың бірі. Яғни жалпы 19-шы ғасырдағы біздің Ресей империясына қарсы бағытталған ірі көтеріліс Саржан Қасымовтың, Қасым Сұлтанның, Кенесары Қасымұлының және тағы басқа көтерілістердің ішіндегі осы уаққа шейін нақты бағасын алмаған көтеріліс осы Жоламан Тіленшіұлы бастаған көтеріліс. Жоламанның әкесі, атасы да өз заманының арқа сүйер азаматтары болатын. Ақ патшаның езгісін көзімен көріп өскен ол осы жайттан сырт айналып кете алмады. Император патша ағзаны императордың бұйрығымен бұл жерлер қазақ халқынан мәңгілікке алынды дейді. Бұл жерлерде жаңа елік шебі Новоилецкая линия деген шеп құрылып, бұдан былай дейді, бұл Солилецк тұз кәсіпшілігіне мәңгілікке бұл жер берілді дейді. Міне осындай жауаптардан кейін Жоламан 1822 жылдан бастап Ресейге қарсы ашық соғыс жариялайды. 1822 жылы мен 26 жылдың арасында алғашқы 4-5 жылда Ресей шебінде жүздеген шабуыл ұйымдастырылды. Ашық шабуылдар. Жаңағы елек бойына түскен 6 форпост, орыстың 6 форпосты. Сол 6 форпостың 6-ауына да шабуыл жасалады. Жоламан Тіленшіұлына тоқталатын болсақ, бұл атасы өз әкесі Тіленшіден бастап өз заманындағы белгілі батырлар болады. Атасы Бөкенбай батыр 18-ші ғасырдағы жоңғар шапқыншылығы кезінде және аты шыққан белгілі батыр. Бұл жөнінде тарихи деректер өте көп сақталынған. Міне осындай әулеттен шыққан Жоламан Тіленшіұлы да қазақ даласының тыныштығын және көршілес елдермен бейбіт тұруды мақсат еткен болатын, бірақ отарлаушы Ресей империясы қазақ даласын отарлау барысында Жоламанның жазған хаттарымен ешқашан санасқан жоқ. 1835 жылға қарай олардың қатарына Жағалбайлы, Алшын, Арғын, Қыпшақ тайпаларының адамдары қосылып, Ресей империясының отаршыл саясатына қарсы ұлт азаттық көтерілісшілерге қарсы Орынбор әкімшілігі арнайы әскери бөлімдер жіберіп, көтерілісті басып тастауға күш салады. Жоламан бастаған көтерілістердің саны бастапқыда 1000, одан кейін 2000, одан кейін 3000-ға дейін жетіп, бұлардың бәрі де жаңағы толық қаруланған деректер бойынша аттар сақадай сай, көбіне мылтықпен қаруланған аттары жарау сондай енді Ресей империясына кәдімгідей қауіп төндіретін үлкен күшке айналады. Сол өңірлерге көптеген шабуылдар жасалып, көптеген орыс адамдар тұтқынға алынады. Ер айтар болсақ, бұл 1822 жылы болған көтеріліс, ол бастапқыда сол жерде қазақтардың ішінде наразылықтардың сыртқа көрініс беріп еді. Себебі соның алдында да, сол кезеңнің алдында жаңағы жайық қазақтарының жалпы мынау орыс тұрғындардың осы қазақ жеріне жақын келіп қоныстар салуына қазақтардың сол кезде наразы болатын. Жалпы архив деректері бойынша 1819 жылмен 1828 жылдар аралығында 9 жыл ішінде қазақтар дейді осы орыс шебінен